Сәлем, достар! Бұл Құпия каналы, сіздермен бірге Альфия. Достар, бүгін бұл менің екінші видеом, сондықтан лайк басып, қолдап кетулеріңізді сұраймын. Бұл өте керемет техникамен бөліскелі отырмын. Бұл техниканы кімдерге жасауға болады? Бұл техника саудаға арналған. Бұл техника саудамен айналысатын адамдарға болады. Магазині бар, киім сататын бутигі бар, сондай адамдарға жасауға болады. Өте қарапайым техника. Ол үшін сізге таңертең келесіз. Магазиніңізге келгеннен кейін осындай кесеге немесе стаканға су құйып аласыз. Су құйып аласыз да, бұны магазинді жабарда жасамайсыз. Бұны магазинді ашып, енді келіп жатырған кезде, жұмысыңызға, сол кезде жасау керек. Осындай кесені аласыз, су құйып аласыз, ерніңізге жақындатып, сыбырлап, дауысыңызды жай шығаруыңыз керек. Сыбырлап, дұғаны 7 рет оқисыз. Оқығаннан кейін іштегі табалдырыққа жартысын құясыз. Іштегі табалдырыққа суды құямыз. Сосын сыртқа шығып, сыртқы есіктің алдына жартысын құйып тастаймыз. Болды, достар. Бұны 7 күн жасайсыз. Жоқ, қателестім, достар, 7 күн жасамайсыз. Бұны күнде жасасаңыз да болады. Сізге саудаңыз жүріп, сіздің магазиніңізді аластап, жаман энергиялардан тазарып, саудаңыз жақсы жүретін болады. Достар, күнде жасасаңыз да болады бұны. Эффектін өзіңіз көресіңіз, бұйырса. Жасап көріңіз, достар. Сәттілік!